Сәлем баршаңызға! Мынау орхидея гүлінің астыңғы жапырағы сарғаюы ол қалыпты жағдай. Мына сияқты, міне, қазір жарық аз түсіп жатыр бұл гүлдерге және қартайып, өзі артық жапырағын сарғайтып тастайды. Астыңғы жағынан сарғайса бір жапырақтан, оған уайымдамаңыздар. Мынау үстіңгі жаңадан шығарған жапырағы сарғайып жатса, ол кезде уже уайымдауға болады, себебі мына жерде шейка деген болады. Сол шейкасы шіріп бастаса, үстіңгі жапырақ сарғая бастайды. Ол шейканы су тиіп шірімес үшін мына астынан бастап суғар, астынан беріп суғарсаңыздар, горшокқа су құйып қойып, гүлді салып қойып, керек суын өз тамыры арқылы жоғарыға тартып алады. Мына үстіңгі коралар уже дымқылданған кезде ала бересіздер. Мына тамыры сыртынан қарағанда горшоктың мынандай здоровый болу керек, шіріп, ешқандай қара түсті болып тұрмау керек.